Сирияда қалған ИИМ тоуының шетелдік соғушкерлерінің балдары ұзақ жолды басып келген. Бұл жерде Ислам мемлекеті тоуының қарусыз қалған балдары тұрады. Алар дүниенің ар бұрышынан келген. Көптерінің ата-енесі өлген же дайынсыз. Күрттер терлеген бұл борборды 12 жастан жоғары өспірімдерді құралчан қаруға қайтарады. Апасы ИИМ тоуына қосылғанға чейін 13 жаштағы Ахмет Лондон жана Пакистанда жашаған. Анын қуынақ балалығын еске салған альбомы, қиялдары жана жалғыз футболкасы ғана қалған. Бір туғандарыңа емне болған? Байкем шаддатты өлгін. Ал кетіп аратып, маға бәлкім екі айдан кейін келемді айтқан. Ал Ислам мемлекеті үшін арбашқан ба? Ова, бірақ ал снайпердің оғынан же ауа чауылында өлді де ұққан. Анын достары келіп, байкемден мотоцикл жана камера сияқты бұйым тайымын алып келішкен. Кейін Бакхоз деген жерде ежем гранатометтің оғынан мерт кетті. Оқ анын бұтына тиген. Бір үйде жашаған ежем, қарындашым, енім жана апам бары наут болды. Сені бомбалап, оқ атқан кишілер туралы эмне деп ойлойсың? Алар ошону кылышы керек. Анткени бул алардын өлкөсү. Сирия биз үчүн эмес. Сириядан чыгып кеткенден кийин эң биринчи кезекте эмне кыласың? Туугандарыма учурашам, башымдан өткөргөндөрүмдү айтып берем. Киши таң каларлык окуя экен, Азамат. Бирок бул качкындар лагер эмес. 18-де ал чоңдордун абагына которулат. Сириядан 5000дей чет өлкөлүк бала кете албай калган. Алар бул жерди тандап алган эмес. Мекенинде да аларды эч ким эстегис келбейт. Таштап кеткен бул балдар эптеп күн көрүүдө. ИИМ тобу бир учурда аларга берген убадасын аткарган жок.